Бір күнде екелді сел кеткізген қанды оқиғалар. Қазақстан мен Ресей башылары бір-біріне көңіл айтты. Ал Алматыдағы атыс кезінде қаза тапқан 5 адамның бірі үйдің жаңа иесі екені белгілі болды. Карантин жеңілдетіліп жатыр, дегенмен босаңсуға болмайды. Қазақстанға Нигериядан коронавирустың жаңа штамы келді. Алғашқы науқастар 4 өңірде тіркелді. Батыс Қазақстанда киік өлексесі көбейіп кетті. Халық бүкіндердің қырылуын бақылаусыз кетуімен байланыстырып отыр. Уәдетілген резерват қашан құрылады? Армысыздар, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат. Сіздермен бірге Альбина Әшім. Ірі құрылыс компаниялары бастапқы тұрғын үй бағасын 7-20% аралығында төмендетті. Құрылыс материалдары 3,2%-ға дейін, ал бензин бағасы 0,2%-ға дейін арзандаған. Қазір осы шегінде тұр. Бұл аталған салалар бойынша монополияға қарсы қабылданған шаралардың нәтижесі. Президент қабылдауында болған бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы Серік Жұманғарин осылай деді. Мемлекет басшысы әлеуметтік азық-түлік пен тауарлардың бағасын бақылауда ұстауды тапсырды. Нұрсұлтан Назарбаев Астана халықаралық қаржы орталығын басқару жөніндегі кеңес төрағасының орынбасары Сумат Чакрабартимен кездесті. Тараптары пандемия жағдайындағы әлем экономикасының одан әрі даму перспективасына қатысты пікір алысты. Елбасы әлемде эпидемиологиялық ахуалдың нашарлауы жаңа дағдарысқа әкеп соғуы мүмкін екенін айтты. Нұрсұлтан Назарбаев пандемия салдарынан күрделі кезең қалыптасқанын және осылай жалғаса берсе жаңа дағдарыстар туындауы ықтимал дейді. Қазірдің өзінде қарыз дағдарысы пайда болды, инфляция дағдарысы белең алып, энергия ресурстары арзандайды деген болжам бар. Әңгіме барысында сын-қатерлердің алдын алу шараларын әзірлеу мәселелері талқыланды. Сондай-ақ мемлекет басшысы Ресей президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Қасым-Жомарт Тоқаев әріптесін мемлекеттік Дума федералды жиналысының 8-ші шақырылымына сайлау науқанының сәтті өтуімен құттықтады. Сайлау нәтижесі Ресейдің ішкі саяси тұрақтылығын нығайту үшін аса маңызды деп есептейтінін жеткізді. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев Премьер-министр мемлекеттік ұлттық зерттеу университетінде болған қанды оқиғаның салдарынан адамдардың қаза болуына байланысты көңіл айтты. Ал Владимир Путин Алматыдағы атыстан қаза болғандардың отбасыларына көңіл айту сөзін жеткізуді сұрады. Осы Алматыдағы қанды оқиғаға байланысты жаңа деректер шықты. Жер үйді босату туралы қаулыны орындауға барған 5 адамнан бөлек. Үйдің жаңа иесінің қарындасы да сол жерде болған. Алайда ол аулаға кірмегендіктен аман қалды. Сондай-ақ атыстан көз жұмған 5-ші адам да мүліктің жаңа иесінің танысы болып шықты. Аталған азамат ол үйге не үшін барған? Оқиға орнында не болып жатыр? Тілші Нұрхан Нұрланұлы толықтырсын. 5 адамға оғатқан тұрғын, яғни мүліктің бұрынғы иесі бірнеше жыл бұрын үйін банкке кепілге қойып, несие алған, алайда қарызын төле алмағандықтан мүлік өзге адамға сатылған. Осылайша мамандар қаулыны үйдің бұрынғы иесіне таныстырғанда күдікті үйінен мылтығын алып бірнеше рет оқ жаудырған. Оружие нами не применялось. Біз оғатқан адамға қарсы қару қолданған жоқпыз. Себебі сол сәтте үй ішінде әйел адам мен кәмелет жасқа толмаған балалар болды. Дегенмен күдікті кейін өз еркімен берілді. Ал оны ұстау операциясына арнайы жасақ өкілдері жұмылдырылды. Куәгерлер бір ақ минуттың ішінде сол маңай астан-кестен болғанын айтты. Шамамен 7-8 рет оғатылған. Артынша қатты дауыстар мен күдіктінің бұл жерден кетіңдер деп дауыс көтерген естілген. Мұнда 17-30-дар шамасында келдім. Немерелерім осындай жағдай болғанын айтты. Бірақ мен жетем дегенше полицейлер аумақты түгел қоршап алған. Олар күдікті әлі үйдің ішінде екенін айтып ешкімді өткізбеді. Атыстан көз жұмған 5-ші азамат таласқа түскен үйдің жаңа иесінің танысы болып шықты. Ол күдіктінің үйіне куәгер ретінде барған. Ал қаза тапқан 5 азаматқа әкімдік тарапынан тиісті көмек көрсетіледі. Ажал құшқан полицейлердің отбасына пәтер беріледі. Бүгін олардың жақындарына ішкі істер министрінің орынбасары арнайы барып көңіл айтты. Тәртіп сақшыларының бірінің артында кәмелетке толмаған 5 баласы қалған. Екі қызметкер де жұмысын адал атқарды, дейді әріптестері. Екеуі де осы Ақбұлақ микрорайонының учаскелері. Ешқандай жұмыста не тәртіп бұзушылық басқа да болған жоқ. 17 рет осы кісілер марапатталды. Мына халық тарапынан Facebook желісінде осылардың қызметі оң баға беріп отырды.
Қалалық полиция департаменті басшысының айтуынша 54 жастағы ер адам аңшылыққа арналған мылтықпен оғатқан. Қару оның атына 2008 жылы тіркелген, күдікті психикалық орталықтарда тіркелмеген және бұрын соңды істі болмаған. Ал кешегі оқиғаға қатысты екі қылмыстық іс қозғалды. Тергеу органдары одан жауап алып жатыр. Естеріңізге салайық, кеше 17:00 шамасында Ақбұлақ ауданында жер үйді босату туралы қаулыны орындауға барғандарға үй иесі оғатып, екі полицей, бір сот орындаушы және үйдің жаңа иесі мен бір куәгер қаза тапқан. Нұрхан Нұрланұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев атыста қаза болғандардың жақындарына көңіл айтты. Алатау ауданында болған қайғылы оқиғадан қаза тапқандардың отбасыларына қайғырып көңіл айтамын. Барлық тиісті көмекпен қолдау көрсетіледі деп жазды әкім әлеуметтік желідегі парақшасында. Сондай-ақ, ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев та қаза тапқандардың отбасына барлық әріптестерінің атынан көңіл айтып, қызмет барысында мерт болған полициялар біздің жадымызда мәңгі сақталады деп жазады полиция кейзет сайты. Бас қалада да оқыс оқиға. Қазақмыс өртеніп жатыр. Елорданың орталығындағы Қазақмыс сақтандыру компаниясының кеңсесі жалын қоранды. Бір сағат бұрын осындай хабар тарады. Ал қалалық төтенше жағдай департаментінің мәліметіне сәйкес, Тұран даңғылында болған оқиғаға жеке құрамның 44 адамы мен 11 техникасы тартылған. Алдын ала ақпарат бойынша ғимараттың шатыры мен сыртқы қаптамасы жанған, қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Өрт аумағы 60 шаршы метрге жеткен, бірақ тілсіз жау толықтай сөндірілді. Эпидахуалға тоқталсақ, еліміздің төрт өңірінде коронавирустың ЭТА штамы тіркелді. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Алексей Цой мәлімдеді. ЭТА Нигерия штамы Павлодар, Маңғыстау, Қарағанды, Нұрсұлтан өңірлерінде анықталды. Аталған штамды жұқтыру директері алғаш өткен жылы 90-да Нигерия мен Ұлыбританияда тіркелген. Дегенмен қазір елім... Эта штама әлемнің 77 елінде бөлінген, бақылауды талап ететін штамдарға жатады. Клиникалық белгілері альфа және бета штамдары сияқты оқжоғыр, қызба, жөтел, иіс пен дәм жоғалту, әлсіздік және тағы басқалары болады. Дегенмен қазір елімізде эпидемиологиялық жағдай тұрақталып келеді. Бұл туралы үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжановтың төрағалығымен өткен ведомствоаралық комиссияның отырысында айтылды. Соңғы екі аптада індет жұқтыру мен өлім-жітім деңгейі 60%-ға төмендеген. Осыған орай 27 қыркүйектен ашық жүйесі бойынша бекітілген ережелерді сақтай отырып, отбасылық шараларды конференция, форум, көрме, марафон, спорттық жаттығулар мен ойын клубтарының қызметін ұйымдастыруға рұқсат етілді. 16 елмен әуе қатынасы жанданады. Әрі 30 мемлекет кетпен елімізге кіру үшін визасыз режим қайта басталады. Алақтау қаласындағы медициналық колледж студенттерінің ата-аналары балаларының қашықтан оқуына қарсы. Болашақ мейірбикелер екінші жыл қатарынан онлайн оқыған, бірақ сапалы білім алмаған. Балаларының болашағына алаңдаулы ата-аналармен тілшіміз Аягөз Оралбайқызы кездесті. Балжан Тілегенованың қызы медициналық колледждің екінші курсында оқиды. Оқиды деген аты ғана. Екі жылда қызым ине салуды да меңгермеді. Өйткені онлайн сабақтан ештеңе үйренбеді дейді ол. Былтыр практикаға біздер 40 мың теңге төледік. Ол практикасы бір аптама болды садикте, няня дегендер. Ол нянясы бізге не керек? Енді қазір осы жылы массажды үйретіп отыр. Массажды да онлайн деп отыр. Медик деген адам өміріне жауап беретін маман ғой. Ертең бұлар өсіп онлайн болып кетсе қандай маман шығады. Журналистермен кездесуге қудалаудан қорқып бірде-бір студент келмеді. Ата-аналары болса, былтырдан бері білім ордасымен келісім шарт жасалмағанын айтады. Сондықтан екі тараптың міндеттері мен мүмкіндіктерінен бейхабар. Оған қоса шәкіртақыдан ши шыққан. Договор жоқ. Стипендия 4 айдан берген жоқ. Сосын алдындағыларды да бір пенполицияға жазғасы кішкене қимылдады. Одан кейін берген жоқ. Кеше 4 айдан берген жоқ. Сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Ақтау қаласында 27 колледж бар, оның 12-сі жекеменшік. Аталған медициналық колледжден басқасы дәстүрлі форматта оқып жатыр. Білім басқармасы колледж басшылығына бірнеше рет ескерту хат жіберген. Басшылыққа да бірнеше рет телефон соғып ескерттік. Енді бұлай жалғаса беретін болса, енді заңнамалық талаптарды ескере отырып, сол құқық қорғау органдары арқылы шешетін боламыз.
Колледждің бас директоры коронавирус инфекциясының таралу бойынша өңір қызыл аймақта болған соң, жаңа оқу жылын онлайн түрде бастауға мәжбүр болғанын алға тартады. Ал шәкіртақының берілмеуіне денсаулық сақтау басқармасы жауапты көрінеді. Былтыр біз студенттерді тегін оқыттық, шәкіртақы алған жоқ, педагогтарда 4 ай тегін жұмыс істеді, жалақы алмадық деп шағымданған жоқ. Биылда сол жағдай қайталануы мүмкін. Себебі бюджет есебінен бір топ ашылды, ал денсаулық сақтау басқармасы бізге осы кезге дейін келісімшарт бермей отыр. Ал денсаулық сақтау басқармасы колледжге былтыр педагогтардың жалақысы үшін 2 миллионнан астам қаржы бөлген, бірақ оқу орнының басшылығы бөлінген қаржы жеткіліксіз болған соң шартқа қол қоймаған. Бізден 2 миллион 115 мыңды алған жағдайда ол өзі мұғалімнің ақшасын төлемей, не болмаса банағы шәкіртақыға жұмсай ма өзінің құзырында еді. Қаражаттың аз екенін дәлелдеп заң жүзінде талап етуге болатын еді. Енді келісімшартқа отырмағаннан кейін талап етуге де құқы жоқ болып отыр. Сол себептен бүкіл нені өздерінің мойнына алу керек мекеме. Өңірдің бүгіннен бастап жасыл аймаққа өтуіне орай колледж ертеңнен дәстүрлі оқу форматына көшеді. Ал студенттердің шәкіртақысы қашан төленетіні белгісіз, себебі білім мекемесінің басшылығы денсаулық сақтау басқармасын сотқа бермек. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Зүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы. Жақандағы жағдайға тоқталайық. Англияда 12 мен 15 жас аралығындағы балаларға ковидке қарсы екпе салу басталды. Жасөспірімдер Pfizer-дің бір компонентін ғана қабылдайды және ол үшін ата-анасының рұқсаты қажет емес. Лондондағы тілшіміз Марина Бекенованың сюжетінде толығырақ. Ұлыбританияның вакциналау және иммунизация бойынша біріккен комитетіндегілер алғашқыда вакцинаны жасөспірімдердің барлығына бірдей салуға болмайды деп шешім қабылдаған болатын. Бірақ кейін пікірін өзгертіп, 3 миллионға жуық балаға екпе салуға рұқсат берді. Егер жасөспірім вакцинаның өте сирек болатын жанама әсерінен қорықпаса, әке-шешесінің рұқсатынсыз-ақ екпе қабылдай береді. Әзірге бала да, ата-ана да ортақ шешімге келуде, дейді мамандар. Біздің пікірімізше вакцинаның балалар үшін зиянынан пайдасы көп. Әлбетте бұл тығырықтан шығар тура жол емес, бірақ осылайша мектептер жабылып, оқу процесі тоқтатылмайды деген сенім бар. Англияда екпені мектептерде, Уэльсте вакциналы орталықтарында, Шотландияда клиникаларда кезекке тұрып қабылдауға болады. Ал солтүстік Ирландияда жасөспірімдерге екпе қазан айында оқу орындарында салына бастайды. Менің ата-әжем бар, оларға қауіп төнбесе деймін, жанында емін-еркін жүргім келеді, сол үшін салдырып жатырмын. Pfizer вакцинасы 5 жастан 11 жасқа дейінгі балаларға да індеттен қорған бола алады. Енді препаратты ақыш, Еуропа және басқа да елдердің мақұлдағаны керек. Лондоннан Марина Бекенова, Қазақстан ұлттық арнасы. Бүгін Пермь өлкесінде аза тұту күні жарияланды. Өңір жұрты жергілікті университетте болған атыс құрбандарын еске алып жатыр. Сол трагедиядан 6 адамның өмірі қиылып 24-і жараланды. Соңғы мәліметтерге сай 19 адам ауруханада емделіп жатыр. Халім үшкілі 7 науқас төтенше жағдайлар министрлігінің бортымен федералдық клиникаларға жеткізілді. Қантөгісті ұйымдастырған 18 жастағы Тимур Бекмансуровқа операция жасалды. Қазір ол аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Ұстау операция кезінде студенттің аяғы ішімен кеудесіне оқ тиіп жараланған. Шабуылшы сол университеттің бірінші курсында оққан. Айта кетері, оның қару ұстауға заңды рұқсаты болған. Қылмысқа бармас бұрын ол әлеуметтік желіге мылтық ұстап түскен суретін жариялап, бұл шабуылды көптен бері жоспарлап жүргенін жазған. Ресей тергеу комитеті Бекмансуровқа қатысты бір және бірнеше адам өлімі туралы қылмыстық іс қозғады. Бұл бап бойынша студентке өмір бақи бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалуы мүмкін. Даиш террористік тобы Ауғанстанның шығысындағы Жалалабад қаласында бірнеше бомба жарғанын жариялады. Бұл шабуылдардан Талибанның 35-тен астам мүшесі қаза тапқан және жараланған. Өткен айда елді толық басып алған тәліптер осы қастандықтан мерт болғандар туралы әзірге түсініктеме берген жоқ. Дегенмен жергілікті билік өкілдері жарылыстардан 3 адам опат болып 20-ға жуығы зардап шеккенін хабарлап отыр. Тәліптер мен даиштықтар көп жылдан бері жауласып келеді. Кейбір бақылаушылардың ойынша лаңкестік ұйым дәл қазір Талибан билігіне үлкен қауіп төндірмесе де, мұндай бомбалық шабуылдардың соңы ауқымды жанжалдарға ұласып кетуі мүмкін. Ал елімізде құрлық әскерінің жауынгерлік әзірлігі тексеріліп жатыр. Ақтау қаласы, Алматы, Шығыс Қазақстан және Қызылорда облыстарындағы полигондарда сарбаздар бірқатар жауынгерлік оқу-жаттығу өткізді. Оймаша полигонында іс-қимылдарды жүргізудің жаңа түрлері мен әдістері пысықталды. Көктал тау полигонында заңсыз қаруланған құрамалар жойылса, шығыста күшейтілген бригада маневрлік қорғанысты жүргізу мен әскерилерді қоршаудан шығару тапсырмаларын орындады. Тереңөзек полигонында барлаушылар қарсыластың нысандарын анықтап, содырларды
оқиғаларды жою кезінде авиация күшін пайдаланды. Оқу-жаттығу 23-ші қыркүйекке дейін жалғасады. Оған 9000-ға жуық жеке құрам, 66 шу аппараты мен 8 кеме жұмылдырылады. Жалғастырамыз. Иран Ислам Республикасынан 20 отбасы Қазақстанға көшіп келді. Олардың 14-ті теріскейде қоныс тепті. Арасында 54 ересек пен 18 бала бар. Атамекенін аңсап келген қандастармен әріптесім Эльмира Каленова арнайы кездесіп қайтты. Атың қалай? Юсіп, қайдан келдің? Иран. Қайда келдің? Қазақстан. Ата жұртына алып шығып жеткен ағайынның көңілі алаң. Ираннан Қызылжарға бір апта жүріп келген қандастар Шалақын және Есіл аудандарына қоныстанады. Баяғыда атамыз барған ғой, сау. Ашаршылық болған кезде ма сол уақыттарда. Әкем ол уақытта құндақтағы бала екен. Әкеміз айтатын еді, жол ашылса барыңыз. Біз Маңғыстаудың туылған жерлеріміз деп. Төрт отбасына осы Есіл ауданына қарасты Петровка ауылынан үй берілді. Солардың бірі Мәриям Қазаққа бұйырды. Ол Иранның Горган қаласында туған. Солақай саясаттың құрбанына айналған ата-әжесі 1930 жылдары бас сауғалап Ираннан бірақ шыққан. Иранда туысымыз я басқамыз қалған жоқ. Біз енді Қазақстан деп келіп отырмыз, өз еліміз деп, бала-шағамыз өссін, тіл үйренсін деп соған келген. Балаларын келе сала ауыл мектебіне кіргізген. 4-ші сынып оқушылары Педро мен Парнян парсыша білім алған. Тілі бөлек болса да ортаға тез үйренісіп кетті. Бұл қандай әріп еді? У. Кәнеке, оқи ғой. Лаула. Ересектердің еңбекке қабілеттілері жұмысқа орналастырылады. Олардың ішінде ауылға керек жоғары білімді мамандар да бар. Бір дәрігер келді бізге. Сосын механизатор, экскаваторшик, сварщик, өзі іс ашылады, ұлттық киімі. Тігеді, сосын клемді тігеді. Жыл басынан бері Ираннан теріскейге 91 адам қоныс аударды. Сонымен қатар Қытай, Моңғолия, Өзбекстан мен Ресейден 62 этникалық қазақ көшіп келді. Мамандардың айтуынша тарихи отанына оралғысы келетіндер көп, сондықтан көш әлі де жалғасады. Эльмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы. Қазақ астығының көп бөлігі Ауғанстан мен Иранға экспортталады. Қазір егістіктің 95% орылып қамбаға құйылды. Бүгін үкімет отырысында премьер-министр Асқар Мамин осылай деді. Қазір әлемдегі бидай бітік шықпай өнім азайған, бұған ауа райының қолайсыздығы әсер еткен. Қазақстанда 18 миллион тонна дәнді және майлы дақылдар жиналмақ. Соның ішінде 90%-ға жуығы дәнді дақылдар. Құрғақшылық салдарынан бидай көлемі азайса да, ішкі қажеттілік толық қамтамасыз етілген. Одан асқан 6,5 миллион тонна бидай шетке, яғни Ауғанстан мен Иранға экспортталмақ. Сондай-ақ, Екібастұз қаласын әлеуметтік экономикалық дамытудың 2025 жылға дейінгі кешенді жоспары мақұлданды. Ұлттық экономика министрі Әсет Ерғалиевтің айтуынша қаланы дамытуға алдағы 3 жылда 933 миллиардқа жуық теңге жұмсалмақ. Қыруар қаржы тұрғын үй құрылысына, әлеуметтік салаға, азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету және экологиялық мәселелерді жақсартуға жұмсалмақ. Негізгі капиталға инвестиция 5 есеге ұлғаяды және 2025 жылы 737 миллиард теңгені құрайтын болады. Қаланы кешенді индустриялық даму жоспарланған аса назар аударылады. Ең бастысы 16,5 мың жаңа жұмыс орындары құрылады. Орташа айлық жалақы 43%-ға өседі. Елде тұрғын үйлер құрылысқа жұмсалған сомадан әлде қайда қымбат сатылады екен. Оны толығырақ экономика жаңалықтарында әріптесім Ағырке Бектастан білсек. Кеш жарық, Ағырке. Қайырлы кеш, Альбина. Иә, құрылысқа кеткен шығын мен тұрғын үйдің бағасында айырмашылық үлкен. Тіпті кейбір өңірде 3,5 есеге қымбат сатылған. Елде баспананың бағасы құрылыс құнынан екесе қымбат. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше өткен айда жаңа үйлердің орташа құны 343 мың теңгеден асқан. Жыл басынан бері тұрғын үй бағасы 10%-ке дейін қымбаттады. Ал құрылысқа кеткен шығын болса 2% ғана өсіп 150 мың теңгеден асты. Сонда құрылыс компаниялары үйлердің бағасын құрылыс шығынынан 2,3 есе қымбатқа сатқан. Алайда бұған қызметкерлер жалақысы кірмеуі мүмкін. Құрылыс шығыны мен баспана бағасы әсіресе Маңғыстау облысында алшақ. Үй құрылысының 1 шаршы метріне 67 800 теңге жұмсалғанымен нарықта 250 800 теңгеден сатылған.
Елде телефон кода ауысады. Біркен ұлттар ұйымы жанындағы халықаралық электр байланыс одағы Қазақстанға жаңа плюс 997 деф кодын белгілет. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусиннің айтуынша, енді бізден елден басқа мемлекетке қоңырау шалғанда шетелдіктердің телефонында Қазақстан жазуы шығады. Бір ғана мемлекетке тиесілі халықаралық кодталу үшін министрлік былтырдан бері жан-жақты жұмыс жүргізген. Жоспар бойынша еліміз жаңа кодқа 2023 жылдан бастап көшеді. Биыл мемлекеттік бюджетке 7 триллион тенгеден аса ақша түсті. Кірістер комитетінің мәліметінше қазынаға түскен 6 триллион 8 миллиард тенге салық арқылы келген қаржы. Оның ішінде 2 триллион тенге табыс салығы. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен импортталған тауардан 550 миллиард тенгеден аса салық түсті. 8 айда халықаралық саудадан да мемлекеттік бюджетке біраз пайда келді. Мәселен, мұнайдың экспорттық баж салығынан бюджетке 602 миллиард тенге теңгемен толықты. Байқоңыр кешенін жалға беруден 36 миллиард 8 миллион тенге түскен. Сонымен бірге айыппұл, өсімпұл мен мүлік тәркілеуден де бюджетке аударылған ақша аз емес. Елде алтынға сұраныс артты. Өткен айда 113 келіден аса құйма сатылған. Тұрғындар екінші деңгейлі банктер мен айырбастау орындарынан 2400-ден аса бағалы металдың құймасын сатып алды. Елде 10 граммдық алтынға сұраныс жоғары, 18 мыңдан аса сатылған. Бағалы металды Алматы, Нұр-Сұлтан, Атырауда алатындар көп. Жалпы елде тазартылған алтын құймаларын сатып алу бағдарламасы 2017 жылы басталған. Содан бері 62 мыңнан аса құйма сатылды. Еуропада газ қымбаттады. 1000 текше метрі 900 доллардан асты. Еуропа мен ақшта 5 жылда газ көлемі азайып, тамызда бағасы 35%-ға шарықтаған. Есесіне Қазақстанда газдың экспорты біршама қысқарды. Көгілдір отынның бағасы шамамен 3%-ға өскен еді. Балондағы сұйытылған газ 6,7%-ға қымбаттады, ал тауарлы газдың текше метрі шілдеде Нұр-Сұлтанда 34 000 теңгеден асты. Алматы мен Шымкентте 28 300, Ақтөбеде 9 700 теңгеден саудаланған. Бүгінгі экономика жаңалықтар осындай. Альбина. Рахмет, Ағырке. Хабарымыз жалғастырамыз. 100 нақты қадам ұлт жоспарының 72-сі іске асырылды. Биыл тағы кәсіби мемлекеттік аппаратты қалыптастыру мен индустрияландыру және экономикалық өсім бағыттары бойынша 9 бағытты орындау жоспарланған. Бұл туралы жаңғырту жөніндегі ұлттық комиссияның отырысында айтылды. Барлық тірек және серіктес ауылдық елді мекендерді фельдшерлік акушерлік пункттермен және амбулаториялармен қамтуға, студенттер жатақханаларын салуға, мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектордың деректер базасының интеграцияланған жүйесін құруға қатысты жұмыс барысы талқыланды. Премьер-министр Асқар Мамин ұлт жоспары және президенттің жолдауын толық және сапалы орындау бойынша белсенді жұмысты жалғастыруды тапсырды. Ал қоғамдық саяси салаға президент жолдауындағы басым бағыттар серпін берді. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев жоғарғы палата жанындағы жас сарапшылар клубының кезекті отырысында осылай деді. Басқосуға ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева мен сарапшылар қатысты. Алтыншы рет ұйымдастырылған шарада азаматтық қоғамның даму үрдісі мен медиа саласының болашағы талқыланды. Отырыста қоғамдық жоба ретінде талдау мектебін құру ұсынылды. Мәулен Әшімбаев мұндай мектепте тыңдаушылар мемлекеттік басқаруда, халықаралық қатынастар мен дипломатияда қолданылатын сараптамалық әдістерді меңгеруге мүмкіндік алатынын атап өтті. Өзгеде ақпарат. Батыс Қазақстан облысы Бөкей Ордасы ауданында қынадай қырылған киік өлексесі көбейіп кеткен. Шаруалар одан ауру тарап, малға жұға ма деп алаңдаулы. Биыл бөкен саны күрті көбейген. Сондықтан қожалық иелері бақылаусыз кеткен киіктер үшін резерваттың тезірек құрылғанын қалайды. Мәселені Ардақ Мұратқызы зерделеп көрді. Жөңкілген киік көлік жолын кескестейді. Қатарынан үш үйір дүркіреу өтті. Бірақ шаруалар өлекседен де аяқ алып жүргісіз дейді. Кейбірі қораға келіп құлап жатыр. Мұнан қақ ортасында өліп жатыр киіктің лағы. Соны көтеріп алдында мен әнжерге шығарып тұсадым. Сол шығарып тұсағанымды енді бүгін келгенде қарсақтар жек біткен ғой. Сүйектерін шашып мен жерге. Өзі осылай өліп қалған. Ауруды болса керек. Бөгеттің басында да өліп қалады. Өстіп лақтар. Соны көтеріп бар, әншерде мал боласы бар. Үкіметтің жасақ байған сол мал моласына лақтыра беремді. Өлексе аңдыған қара құсқа көбіне құралай кездеседі. Лақтардың бірін көлік соқса, бірі текке сұлап жатыр. Мінекей біз жолдың жанынан киіктің тәбір өлексесіне тап болдық. Оны көліктің қаққаны байқалмайды. Өткен денесінде ешқандай жарақат жоқ. Оның аурудан өлген немесе қандай да бір жағдай болған мамандар зерттей жатыр. Жалпы осындай жағдай өте көп дейді ауылдықтар. Өткені киіктің саны шамадан тыс көп.
Мамандар киіктердің өлуін табиғи құбылыс деп отыр. Ресми дерек бойынша өңірде 545 мың бөкен бар. Бұл төлдеуден бұрынғы санақ, бірақ киікте қожалықта көбейді қазір. Бір бөкей Ордасы ауданында 553 қожалық тіркелген. Жабайы жануар тоқ қоршаудан да үрікпейді. Үйірмен кеп өзі өтеді дейді. Бір ұсақ малға 3 килограмм шөп есептейміз. Киіктің аузы 24 сағат бос. Ол да ұсақ мал. 3 килограмм деп алайық. 200 мың киік 3 килограммға көбейдіңіз. 600 мың килограмм шөп жейді. Бір күнде 600 тонна еті. А бізге 162 мың тонна не керек? Қыстан шығу үшін шөп керек. Сонда малды қайда бағамыз біз? Бұл ондай болған жоқ. Тіптен біз есбілген ондай болып көрген жоқ. Мынау масқара. Страшно. Айтып отырмын ғой, біздің малымыздан көп. Зібатташылған жоқ. Шектеу жасаймыз деген ода болған жоқ. Бәрі де бұдан бұрын бөкей ордасы табиғи мемлекеттік резерваты құрылады делінген болатын. Аумағы 650 мың гектар. Алайда іс тоқтап тұр. Резерваттың 78 штатына келісім алдық, бюджеттік өтінім жасадық. Енді сол бюджеттік өтінім қазір республикалық бюджет комиссиясында қаралуда. Көлем 643 миллион теңге. Болжам бойынша жылдың аяғына дейін құрылып қалуы керек бұйырса. Киік Қазақстанның қызыл кітабына енгізілмеген, тек жойылып бара жатқан жануар ретінде атып мүйізін сатуға 2023 жылға дейін тыйым салынған. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысынан. Ақтөбеде бір көпір салу үшін 700 түп ағаш кесілмек. Сондықтан жергілікті табиғат жанашырлары облыс орталығымен екелді мекенді қосатын көпір құрылысына қарсылық танытты. Өйткені бұл жерде қызыл кітапқа енген сирек кездесетін ағаштар бар екен. Ал жобалау кезінде ол ескерілмеген. Алайда жергілікті билік Ақжар Кірпішті ауылдарын Қарғалы өзені арқылы қаламен жалғайтын ескі көпір кеңейтілетінін айтып отыр. Жауапты мамандар табиғатқа барынша зиян келтірмеуге тырысамыз деп уәдетті. Жобалаушы мекемемен жүргізілген түгендеу жұмыстарына сәйкес сол 700 ағаштың 550-і кесілуге жатады. 150 шамамен 150 ағашы қайта отырғызылады. Бірақ Ақтөбе орман шаруашылығы мекемесі егер де мына кесілуге жататын ағаштардың ішінен қайта отырғызылуға жататындығын анықтаса, онда оның саны қысқаруы мүмкін. Әзірге көпір құрылысының қашан басталатыны белгісіз. Жобалау жұмыстары енді жасалып жатыр. Алдымен табиғи ресурстар басқармасы мен орман шаруашылығы мекемесі тал теректерді түгендеп есепке алуы тиіс. Ал енді жағымды жаңалықтар қойсақ, Талдықорғанда тіл және тәуелсіздік атты қылғалам шеберлерінің республикалық көрме байқауы аяқталды. Алматы облыстық тілдерді дамыту жөніндегі басқарма ұйымдастырған шараға 150-ге жуық суретші қатысып, ақтық сынға 50-ден астам туынды іріктелді. Үздік картина иелері марапатталды. Үздік туындылар көрмесі ашық аспан астында ұйымдастырылды. Әр түрлі жанр, алуан түрлі бояу, бірақ тақырып ортақ. Суретшілер қиялдарына ерік беріп, қылқалам арқылы мемлекеттік тілдің мәртебесін айшықтауға тырысты. Байқауда суретші Марат Әбдіреевтің «Бабалар арманы» картинасы ең үздік деп танылды. Мына бүркіт өзіміздің байрақтағы символымыз. Сол бүркіттің қанатының астында қазіргі өмірімізді бейнелейін деген. Байқаудан кейін тіл жанашырлары ғалымдар тіл ең асыл құндылық атты дөңгелек үстелде бас қосты. Мемлекеттік тіл төңірегінде қордаланған мәселелерді көтеріп, шешу жолдарын ортаға салды. Егер біздің экономикамыз дамысын десе, әлеуметтік жағдайымыз, саяси біз мықты, рухты боламыз десек, біз тілімізді қолданысқа енгізуіміз керек. Ал енді қазақ тілі бұл керек тіл емес. Елімізде 5 облыста тілдерді дамыту жөніндегі басқарма жұмыс істесе, солардың бірі Алматы облысында. Мұнан бөлек 20 аудан қалада тіл орталықтары бар. Республикалық деңгейдегі шара өңірдегі тіл саясатын дамытуға серпін бермек. Бұл дөңгелек үстелдің негізгі мақсаты тіл мәселесін талқылау ғана емес, осы жиын соңында қарар қабылдап, тиісті органдарға осы тіл жанашырларын ұсынысын жолдау. Фестиваль тіл және тәрбие атты тәлім сабаққа ұласты. Бұл жиында тіл жанашырлары мемлекеттік қызметкерлерге дәрістер оқыды. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Қызылордада Қорқыт Ата университетінің ғалымдары Альцгеймер және Паркинсон ауруын емдейтін жаңа дәрі әзірлеп жатыр. Олар бұл жобаны шетелдік ғалымдармен бірлесіп жүзеге асырмақ. Ал ғылыми зерттеулер Еуропалық одақтың грант есебінен жүргізіледі. Оқу орнындағы айтулы жаңалық жайлы. Әділбек Серікұлы толығырақ. Түйежантақ Сыр өңірінде көп тараған өсімдіктің бірі. Оны іздеп жер шарлаудың қажет жоқ. Міне қаланың қақ ортасында өсіп тұрған мына тікен тәрізді шөптің жанға дауа болар, жаңа қасиетін жергілікті ғалымдар ашып отыр. Яғни бұл өсімдік
Альцгеймер және Паркинсон ауруларына бірден бір емдейді олар. Жантақтан жаңалық ашқан ғалым Нұрболап Базып, оның ғылыми ізденісіне түрткі болған Паркинсон ауруы. Атжаман дерт осыдан 3 жыл бұрын Нұрболды әкеден айырды. Содан бер университет ғалымы осы бір ауруға шипа болар дәрілік препарат ойлап табуды мақсат еткен, еңбек еш кетпеді. Егер осы алып жатқан препаратымыз осы ауруды тежеп, әрғарай дамуын тоқтататын болса, денсаулық сақтау саласына өзіміздің үлкен бір қосқан үлесіміз болар еді деп есептеймін. Өйткені мен әкемнің осы аурудан қатты қиналғанын көрдім де. Бүгінде бұл бағыттағы алғашқы зерттеулер оң нәтижесін берді. Оның жобасына Португалия, Нидерланды, Дания, Ресей секілді алпауыт елдердің ғалымдары да қызығушылық танытып отыр. Қазір дәрілік препаратты әзірлеуде халықаралық деңгейде ғылыми топ құрылып, жан-жақты зерделенуде. Біздің міндетіміз жаңағы дәрілік өсімдіктерден флавоноидтарды бөліп алып, суда еритін жаңа наноматериалдар негізінде биологиялық белсенді қосылыстар алу. Әр қарайғы биологиялық зерттеулердің барлығы европалық әріптестерде жүргізілетін болады. Медицина әлеміне тың жаңалыға келетін ғылыми жоба 4 жылға дейін зерттеліп, түрлі тәжірибеден өтеді. Дегенмен ғылыми топ мынанда аз уақытта жетістікке жетсе, Альцгеймер және Паркинсон ауруларын емдейтін жаңа дәрінің өндіріске енетін күні алыс емес. Қызылордадан Әділбек Сергілі, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгінге осы. Ақпарат қайтар қызықтар, маңызды жаңалықтарыңыз болса, экранда көрсетілген нөмір бойынша хабарласа аласыздар. Алдағы орай болжамы, аман сау болыңыздар. Армысыздар, 22-ші қыркүйек сәрсенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Солтүстіктің басым бөлігінде күн бұлтты, Петропавлда күндіз 9 градус жылы, түнде 1 градус суық. Көкшетауда күндіз плюс 11, түнде 0. Қостанайда күні ашық, термометр бағаны күндіз плюс 14, түнде минус 1 градусты көрсетеді. Павлодарда күн бұлтты, күндіз ауа температурасы 0-ден 8 градус жоғары, түнде 0. Орталықта жауын-шашынсыз көшпелі бұлт шығады, Қарағандыда күндіз 10 градус жылы, түнде 6 градус суық. Жезқазғанда сынап бағанасы күндіз 15 градус жылыны, түнде 1 градус суықты көрсетеді. Еліміздің шығысында күн ала бұлтты, Семейде күндіз 11 градус жылы, түнде 2 градус суық. Өскеменде күндіз плюс 12, түнде минус 3. Батыста күн құбылмалы, Орал мен Атырауда. Мәселен, синоптиктердің болжамы бойынша жаңбыр жауады, Оралда сынап бағанасы күндіз плюс 19, түнде плюс 10 градусты көрсетеді. Атырауда күндіз 26 градус ыстық, түнде 15 градус жылы. Ақтөбеде көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 0-ден 19, түнде 7 градус жоғары. Ақтауда күндіз 27 градус ыстық, түнде 16 градус жылы. Күнгеге келетін болсақ, Талдықорғанда көшпелі бұлт шығады, термометр бағаны күндіз 21, түнде 2 градус жылыны көрсетеді. Қызылордада күндіз плюс 21, түнде 5 градус жылы. Түркістан мен Таразда күн ашық, термометр бағаны Түркістанда күндіз плюс 27, түнде плюс 9 градусты көрсетеді. Таразда күндіз 24, түнде 7 градус жылы. Республикалық маңызы бар қалаларға келетін болсақ, Шымкентте көшпелі бұлт шығады, сынап бағанасы күндіз плюс 27, түнде плюс 12 градусты көрсетеді. Алматыда күн ашық, күндіз 23, түнде 8 градус жылы. Нұрсұлтанда күн ала бұлтты, ауа температурасы күндіз 0-ден 10 градус жоғары, түнде 2 градус төмен. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.